Ассаламу алейкум, ТТК Қырғық арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Еркебұлан Нұрпейісов, алда көретіндеріңіз. Қазақстан спортшылары Париж Олимпиадасына 25 спорт түрінен 80 лицензия жеңіп алды. Алдағы 26 шілде күні Франция астанасы Парижде 33-ші жазғы Олимпиада ойындары басталады. Батыс Қазақстан облысында салынып жатқан автокөлік жолына отандық ғалымдар ойлап тапқан жаңа қоспа пайдаланылды. Мамандардың айтуынша, бұл материал битумның беріктігін күшейтеді. Оралда коммуналдық сала қызметкерлеріне жаңа техника берілді. Іс-шараға облыс әкімі Нариман Төреғалиев те қатысты. Қазақстан спортшылары Париж Олимпиадасына 25 спорт түрінен 80 лицензия жеңіп алды. Алдағы 26 шілде күні Франция астанасы Парижде 33-ші жазғы Олимпиада ойындары басталады. Біздің елден баратын спортшылардың дайындығы қандай? Бұл мәселе мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың жіті бақылауында. Ақорданың хабарлауынша, президент Олимпиада алдында туризм және спорт министрі Ермек Маржықпаевты қабылдап, спортшылардың дайындығы жайында есебін тыңдады. Сондай-ақ, бүгін президент Париждегі Олимпиада ойындарына қатысатын Қазақстан құрама командасының мүшелеріне мемлекеттік туды тапсырды деп хабарлайды Ақорда. Санаулы күндерден кейін, яғни 26 шілдеде Франция астанасы Париж қаласының төрінде 33-ші жазғы Олимпиада ойындары алауы тұтанады. Бұл додада қазақстандық спортшылар да бақ сынайтын болады. Қазақстан спортшылары 25 спорт түрінен 80 лицензия жеңіп алды, дейді спорт министрі. Біздің спортшылар бокс, дзюдо, спорттық гимнастика, жеңіл атлетика, байдарка, оқпен ату, семсерлесу, күрес түрлерінен, садақ ату, теннис, велосипед айдау, жүзу сияқты спорттың тағы басқа түрлерінен Олимпиада ойындарына қатысады. Мемлекет басшысына Париж Олимпиадасына дайындық туралы есеп бердім. Ойындардың басталуына 17 күн қалды. Лицензиялық кезең қорытындысы жайлы баяндадым. Қазақстан құрамасы 25 спорт түрінен 92 жолдама иеленді. 80 спортшы Парижге барады. Министрлік тарапынан спортшыларға жасалып жатқан жағдайлар, спортшылардың жеке жоспары, олимпиада формасы туралы айтылды. Туризм және спорт министрлігінің хабарлауынша, жекелеген спорт түрлері бойынша қазақстандық боксшылар ең көп жолдаманы жеңіп алды. Ерлер құрамасында олимпиадаға толық құрамда 7 боксшы, ал әйелдер құрамасынан 3 боксшы, жалпы 10 боксшы сынға түспек. Ең көп жолдаманы палуандар жеңіп алған. Сондай-ақ жеңіл атлеттеріміз де көш бастап 7 спортшы қатысады деп күтілуде. Бірақ Париж олимпиадасында ауыр атлеттерімізбен әйелдер күресінен бірде-бір спортшы жолдамаға қол жеткізе алмады. Осылайша Париж төрінде 80 спортшымыз ел намысын қорғамақ. Ал 2016 жылы Рио-де-Жанейро олимпиадасында әскер спортшылары 80 лицензия алса, 2021 жылы Токиода 18 болғанды. Осыдан 3 жыл бұрын Токио олимпиадасында Қазақстан медаль саны бойынша 82 орында болып, бір алтын бұйырмай спортшыларымыз 8 қола медальмен ғана оралған болатын. Ендігі мәселе лицензия алуы алып, спортшыларымыздың қанжығасы медальдармен майланып келсін деген тілек бар. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Президент денсаулық сақтау министрі Ақмарал Әлназароваға денсаулық сақтау жүйесін қайта құруды тапсырды. Бұл жайында Ақорда хабарлап отыр. Мемлекет басшысы денсаулық сақтау министрі Ақмарал Әлназарованы қабылдап, ведомствоның жұмысы және денсаулық сақтау жүйесін дамыту жоспарларымен танысты. Еліміздің денсаулық сақтау саласында шешімі табылмай жатқан мәселе көп. Сапалы медициналық қызмет көрсету, емханалардағы ұзын-сонар кезекті жою, тегін дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету, атышулы мәміс проблемасын шешу. Бүгінде елімізде 3 миллионға жуық адам міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне қатыса алмай отыр. Жұмыс басты қазақстандықтар табыстың 2% мәміс қорына аударады, сол арқылы медициналық көмек алады. Ал ресми жұмыспен қамтылмағандардың мәселесі әзірге шешілмеген. Бұған дейін мәжіліс депутаттары да мәміске қатысты проблемамен денсаулық сақтау жүйесінде кемшіліктер баршылығын айтқан еді. Оның ішінде медициналық қызметтерді қаржыландыруда теңгерімсіздік, мәміс моделінің өзі туралы нақты түсінік мүлде жоқ деді. Бастапқыда белгіленген параметрлерден ауытқу, республикалық бюджеттен қаржыландырудың жеткіліксіздігі халықтың аз қамтылуы сақтандырудың тұрғындар үшін тартымсыз болып қалуына әкеп соқты. Тіпті бірқатар депутат бұл жүйеден бас тартуды да ұсынғанды. Себебі қазір медициналық көмектің сапасынан бұрын оның қарапайым қолжетімділігіне зәру болып қалдық. Науқастар дәрігерлердің қабылдауын ұзақ күтеді, ультрадыбыстық немесе компьютерлік томографияны бірнеше ай күтуге тура келеді. Ақмарал Әлназарованың бұл қызметті тізгіндегеніне көп болған жоқ, дегенмен өзіне дейінгі министрлердің толық шеше алмай кеткен мәселесі мәмістен бас тартпаймыз деген болатын. Президенттің алдына барып есеп берген министр өзінің атқарып жатқан жұмысы мен денсаулық сақтау жүйесін дамытудағы жоспарлар жайында баяндадым деп отыр. Бірақ бас дәрігер нақты мәліметтерді атамады. Медициналық қызметтердің сапасы мен қолжетімділігін ұйымдастыру, дәрілік заттар менен медициналық бұйымдарды сатып алу жүйесінің тиімділігі менен ашықтығы мәселелері талқыланды.
Бұдан бөлек медициналық мекемелер жұмысының тиімділігін арттырып, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруға бақылауды жақсарту үшін заманауи цифрлық технологиялар әзірленіп, олар қолданысқа енгізіліп жатыр, деді Әлназарова. Ал мемлекет басшысы сапалы денсаулық сақтау жүйесін қайта құруды тапсырған. Президент пациенттерге бағдарлай отырып, денсаулық сақтау жүйесінің сапалы қайта құру, бөлінетін қаражатты пайдаланудың ашықтығы менен тиімділігін қамтамасыз ету, сондай-ақ алдыңғы қатарлы халықаралық стандарттарға сәйкес денсаулық сақтау жүйесін басқару сапасын арттыру сияқты бірқатар міндеттер қойды. Министрдің айтуынша, жаңа медициналық нысандарды салу және қызметтердің сапасын одан ары арттыру мәселелері де талқыланды. Денсаулық сақтау инфрақұрылымын дамытудың 2025-2030 жылдарға арналған стратегиялық жоспары қабылданған. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК «Қыркүйек» телеарнасы, Астанадан. Атырау облысына қарасты Қызылқоға ауданында 11 әлеуметтік нысан пайдалануға беріледі. Аудандағы 8 округте спорт кешені және бірқатар ауылда мәдениет үйінің құрылысы басталды. Қарабаудағы мәдениет үйі өңірдегі тасқынның салдарынан құрылысы кешігіп қайта жанданды. Қазіргі таңда 300 орындық ғимараттың іргетасы құйылып қабырғалары қалана бастаған. Құрылыс алаңында 20 жұмысшы бар. Олардың дені жергілікті жастар. Пиктің уақытында 50-60-қа дейін жұмысшылар болады. Соның бір 50% осы жергілікті халықты жұмыспен қамту, жергілікті әкіммен жақсы қарым-қатынаста заемді дейді, осы жұмыс жасап жүргізіліп жатыр. Бетіру мерзімі енді 15 ай деп берген. Жұмыс бастарда ауыл халқымен кездесіп өзім уәде берген. Алла қаласа уақытынан бұрын бітіруге тырысамыз. Сондай-ақ жергілікті жастарды ауылға тұрақтандыруға бағытталған шаралар басқа да елді мекендерде жалғасуда. Биыл үш ауылда мәдениет үйлерінің құрылысы қолға алынған. Одан бөлек бізде Жангелдінде мәдениет үйі ескерген, соның орнына осы жылы жаңасын бастаймыз. Қосымша айта кететін болсақ, ауданның орталығында Миялда біз қазіргі таңда жобалық сметалық құжаттаманы аяқтағалы жатырмыз. 500 орындық мәдениет үй салу біздің жоспарымызда бар. 35 мыңға жуық халқы бар аудан үшін әлеуметтік нысандардың маңызы бөлек. Осы ретте жергілікті билік ауыл жастарына арналған тиімді жобаларды жүзеге асыра бермек. Нұрсан Құмар, Айбек Қуандықұлы, ТДК 42, Атыраудан. Батыс Қазақстан облысында салынып жатқан автокөлік жолына отандық ғалымдар ойлап тапқан жаңа қоспа пайдаланылды. Мамандардың айтуынша, бұл материал битумның беріктігін күшейтеді. Демек, жол тез бүлінбей, жарамдылық мерзімі де арта түседі. Әзірге жаңа қоспа тәжірибелік аумаққа төселді. Егер көрсеткіші көңілден шықса, өңірде кеңінен қолданылмақ. Себебі еліміздің әр өңірінің табиғаты әр алуан. Мамандар дерегінше аймақтардағы температура айырмашылығы 100 градусқа жуықтайды екен. Сондықтан жаңа қоспа қосылған асфальт әзірге бір шақырым сынақ алаңына төселді. Көрсеткіш көңілден шыққан. Қоспа құрамы су өткізу, температураға төзімділік, және тағы да басқа калий устойчивость бар. Трещина устойчивость на добавкада. Он нәтиже көрсеткен. Біздің мақсатымыз ұзақ және сапалы жолды салу. Жол құрысын ғылыми тұрғыдан зерттеушілердің дерегінше Орал өңіріндегі жол сапасына сын жиі айтылады. Өйткені жобалау кезінде жергілікті материалдың ерекшелігімен табиғат жағдайы ескерілмейді. Басты материал битум сапасының да әсері бар. Шебеночно-мастичный асфальт бетон дегеніміз, бұл ішіндегі шебені қиыршықтас 70-ден астам проценті бар. Қазіргі интенсивность өсті, климатта өзгерді, мінекей қазір көріп отырмыз ғой қандай ыстық. Сондықтан қазіргі көп жолдарға осы шиманы салып жатыр. Бірақ битумның сапасы төмен болғандықтан осындай модификаторларды пайдалануға тура келіп жатыр. Қазавтожол осы жолды қарайтын, бақылайтын ұлттық оператор болғандықтан біздер осы салынып жатқан жолға, осы жобаларға басты мәселе енді сапаға біздер өте қатты көңіл бөлеміз, соны қадағалау керекпіз. Сондықтан да осындай бастамалар қолдаймыз. Өйткені ол шиманы, асфальт бетонын біздің характеристикасын жақсартады. Биыл өңірдегі 576 шақырым жолды жөндеуге 116 миллиард теңге қаражат бөлінген. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Оралда коммуналдық сала қызметкерлеріне жаңа техника берілді. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық саласы ең күрделі және жауапты салалардың бірі. Іс-шараға облыс әкімі Нариман Төреғалиев те қатысты. Оралда коммуналдық сала қызметкерлеріне жаңа техника берілді. Шараға облыс әкімі Нариман Төреғалиев қатысты. Өңір басшысы әр ауданнан келген сала өкілдерімен тілдесіп, жұмыстарына сәттілік тіледі. Қазталқы ауданында автогрейдерлер новый, новый техника. Мынандай түршок қалып беріп жатырмыз, әні машина алып беріп жатырмыз. Қаншама қолдау, бұл деген бір ғана ауданның өзінде қаншама қолдау. Енді
шаруашылықты ақсатпауымыз керек. Я ауылдың қалқысусыз, жарықсыз, жолсыз қалып қоймау керек. Мені бәрлік жағдай жасап атырмыз. Облыста коммуналдық саладағы апаттарға жеделден қою және оларды қайта қалпына келтіруге зор көңіл бөлінуде. Мемлекет басшысының электр жүйелерін жаңғырту бойынша алға қойған міндеттерін орындау аясында Батыс Қазақстан аймақтық электр жүйелері компаниясы үшін 58 техника сатып алынды. Оның ішінде бүгін 20 техника облыс аудандарына жіберілді. Мәселен, Ақжайық ауданынан осы салаға қажет автоцистерна техникасының кілті берілді. Мекеме өкілдерінің айтуынша, аудандағы техникалардың 90%-дан астамы жаңартуды талап етеді. Оған қоса маман тапшылығы да бар. Техника, арнайы техникалар бермегелі, біраз жылдың көлемі болды. Осы енді алып беріп, осыған ақша бөліп, үлкен қомақты алып беріп алған облыс басшылығына рахметіміз айтамыз. Бұл енді бізге керектігі әрине жаңа техника, арнайы техниканың оны енді сөз жоқ. Алдыңғы кезекте арнайы техниканың құрамы жаңартылып отыр. Осы бағытқа жергілікті бюджеттен 1,9 миллиард теңге қаржы бөлініпті. Бізде қазір деген тек қадамына аудандық коммуналдық мекемелер бар, 12 ауданда, қалада табиғи монополиялар субъектілері бар. Енді барлығын санағанда, бізде барлығын қосқанда, бізде қазір уақытта 1000-ға жуық арнайы техникамыз бар. Енді 1000-ға жуық арнайы техниканың қазір уақытта 15% бізде жаңа деп санауға болады. Енді бұл осы 15% жаңартып келе жатқанда бізге тек қана осы 2-3 миллиард теңге жұмсадық. Жалпы облыстың энергетика саласының техникалық базасын нығайтуға орташа есеппен 20-25 миллиард теңге қаражат қажет екен. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Қарағандыда заңсыз ойын бизнесін ұйымдастырушы 3,5 жылға бас бостандығынан айырылды. Бұл фактіні қаржы мониторингі агенттігі тоқтатты. Тергеу барысында күдіктінің покер құмар ойындарын өткізу үшін жергілікті мейрамханада үй жайды жалға алғаны, арнайы ойын үстелдерін орнатқаны, ойын чиптері мен карталарын сатып алғаны анықталды. Банк шотына ақшалай қаражат түсімдердің соммасы 32 миллион теңгеден асты. Сот үкімімен аталған азамат кінәлі деп танылып, 3 жыл 6 айға бас бостандығын шектеу жазасымен сотталды. Атырау-Орал тас жолында болған жол көлік оқиғасы салдарынан 4 адам көз жұмды. Жантүршігерлік жол апаты 7 шілде күні болған. Сағат 22:00-де Атырау-Орал тас жолы бойындағы Тайпақ ауылы маңынан шақыру келіп түсті. Жедел жәрдем бригадасы келгенге дейін 4 өлім фактісі тіркелді. Бұдан басқа 2 адам зардап шекті. Олардың бірі шамамен 50 жастағы ер адам медициналық тексеруден бас тартты. 1966 жылы туған екінші ер адам Тайпақ ауылы ауруханасына жеткізілді. Оған қажетті көмек көрсетілді деп хабарлады облыстық денсаулық сақтау басқармасының баспасөз қызметі. Ал Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті мамандары Toyota көлігінің жүргізушісі оқиға орнында тіл тартпай кеткенін мәлімдеді. Газель автокөлігінің жүргізушісі Динаман. Аталған факті Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 4-ші бөлігіне сәйкес сотқа дейінгі тергеп тексерудің бірыңғай тізіліміне тіркелді. Тергеу амалдары жүргізілуде. 1 маусымнан бастап өзендерде шомылу науқаны басталды. Батыс Қазақстан облысында 31 рұқсат етілген суға шомылу орны белгіленген. Алайда тұрғындар арнайы орындарда емес, белгіленбеген шомылу аймағына барып, өз өмірлеріне қатер төндіруде. 2 күнде төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері суға шомылу кезінде ағыспен өзен жағасынан алыстап кеткен 5 адамды құтқарды. Су айдындарында қауіпсіз қағидаларын сақтамау Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 412-ші бабына сәйкес жазаланады. Науқан басталғалы заңнама талабын бұзған 8 адамға әкімшілік хаттама толтырылып, айыппұл салынған. Еске салсақ, 8 шілде күні іздеу салынған 2008 жылғы туған жасөспірімнің денесі Жайық өзенінен табылды. Департаменттің баспасөз қызметкері сот медициналық сараптама тағайындалғанын хабарлады. Орал қаласының су айдындарында 5 адам құтқарылған болатын, оның ішінде 4-теуі кәмелет жасына толмағандар. Барлық құтқарылғандар су айдындарын жабдықталмаған, яғни рұқсат етілмеген жерлерде шомылған болатын. Осыған орай құрметті облыс тұрғындары мен қонақтары су айдындарында қауіпсіздік қағидаларын қатаң түрде сақтауға шақырамыз. Белгіленбеген, рұқсат етілмеген жерлерде шомылмаңыздар, мас күйінде шомылмаңыздар, балаларды қараусыз қалдырмаңыздар және түрлі жүзуге арналмаған жағдай, үрілмелі матрас, камера сияқты заттарды қолданбаңыздар. Орал қаласының Дауымов 40 мекенжайында үйдің өртену дерегі тіркелді. Төтеншеліктерден 2 бригада мен құтқарушылар оқиға орнына жетіп, сағат 12:15-те қызыл жалынды құрықтады.
Белгілі болғанда екінші қабаттағы пәтерлердің біріндегі ас үйден өрт тұтанған. Шамамен 30 шаршы метр жер жанып кетті. Бұл оқиғадан зардап шеккендер жоқ, сонымен қатар аталмыш мекенжай тұрғындары қауіпсіз жерге көшерілген. Өрт 12 сағат 33 минутта оқшауланып, 12 сағат 45 минутта толықтай жойылды. Құрметті Батыс Қазақстан облысының тұрғындары мен қонақтары, отты қолданған кезде абай болыңыз. Электр құралдарын пайдалану кезіндегі талаптарды және өрт қауіпсіздігінің барлық ережелерін сақтаңыз. Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті жылдам қимылдайтын арнайы жасақ қызметкерлері тұрғын үйлердің бірінің жанында тіркелген өрттің бетін қайтарды. Олар су тасқынынан зардап шеккен тұрғындар орналасқан эвакуациялық пункттерді күзетуде. Кезекшілікті тапсыру кезінде жылдам қимылдайтын арнайы жасақ қызметкерлері үй жанынан шыққан түтінді байқайды. Өрт сөндірушілер келгенше дереу іске кірісіп, қақпа ашылмаған соң көрші ауласынан кіріп, шелек, су құйғыш секілді қолға түскен қолдармен құралдармен су шашып, өрттің таралуына жол бермейді. Мәлім болғандай, үйде сол уақытта әйел мен екі қызы болған, және олар жалын шыққаннан мүлдем бейхабар. Тексеру кезінде өрттің үй сыртындағы кондиционер сымының қысқа тұйықталу салдарынан орын алғаны белгілі болды. Артынша белгілі болғандай, үйде сол уақытта әйел мен екі қызы болған, және олар өрттен мүлдем бейхабар. Тексеру кезінде өрттің үй сыртындағы кондиционер сымының қысқа тұйықталу салдарынан орын алғаны белгілі болды. Ақтөбеде полиция жас мопедистердің ата-аналарына ескерту жасады. Жыл басынан бері олардың кесірінен қалада 73 апат орын алып, бір адам қаза тапқан. Полиция көліктің осы түрімен болған апаттардың жиілеуіне байланысты рейдтер жүргізуде. Себеп скутерлерде жүргізетіндердің куәлігінің болмауы. Көлік жүргізуден білімі мен тәжірибесі жоқ жастар ережелерді сақтамайды және жылдамдық режимін жиі бұзады екен. Ақтөбеде скутерлердің қатысуымен бірден екі жол көлік оқиғасы орын алды. Бірінші апат қала орталығында болды. Полицияның мәліметінше 18 жастағы жігіт алда тұрған жол талғалмайтын көлікке соқтығысқан. Соққы салдарынан қарсы жолаққа шығып кетіп, тағы бір көлікпен түйіскен. Ауыр жағдайда жәбірленуші ауруханаға түсті. Бірнеше сағаттан кейін тағы бір жас жігіт дәрігерлерге жеткізілді. Ол да осы көлік түрімен апатқа ұшырапты. Жыл басынан бері Ақтөбе облысында скутердің қатысуымен 9 жол көлік оқиғасы орын алып, скутердің бір жүргізушісі қаза тапты. Ақтөбе полициясы мопед жүргізушілерін де тексеруге шықты. Жыл басынан бері олардың қатысуымен жолдарда 70-тен астам апат болды. Рас, әлі күнге бұнда жүргізушілерге жаза қолданылмай келеді. Талаптарды күшейтетін түзетулер әлі қабылданған жоқ. Бұл қандай да бір жолмен тоқтатылуы керек. Біріншіден жазаны жасөспірімдердің ата-аналарынан бастау керек. Сол кезде олар осы көлікті сатып алмайды. Екіншіден заңды түрде тіркелу керек. Қазір бұл заңмен қамтамасыз етілмеген, бірақ кейіннен бұл заң жобасы күшіне енеді деп үміттенемін. Ішкі істер министрлігінде мопедтер мен скутерлердің иелері үшін жаңа талаптар әзірленді. Олар көлікті тіркеуге және жүргізуші куәлігін алуға міндетті. Бірақ әзірге ережелер күшіне енген жоқ. Қазір мопедтер мен скутерлермен қозғалатын көбіне жасөспірімдер, дейді полиция қызметкерлері. Олар көбінесе жылдамдық режимін бұзады. Полиция барлық жол қозғалысына қатысушыларды ережелерді сақтауға шақырады. Десе де рейдтік шаралар өз нәтижесін бермей келеді. Өткені апат салдарынан ауруханаға түсетіндер саны азаяр емес, дейді дәрігерлер. Негізінен бұл аяқтың жарақаттары көгерулер, сынықтар. Аптасына 3-4 адам осындай жарақатпен түседі. Электр скутерін тізгіндеу үшін кез келген жүргізуші санаты қажет. Тротуарда жүруге тыйым салынбаған, бірақ сағатына 6 километрден жылдамдықты асырмауыңыз керек. Осы ережені сақтаған жөн. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТДК Ақыркек телеарнасы, Ақтөбеден. Кез келген көп қабатты тұрғын үйде тұратын жанды терезеден төнетін қауіп мазалайтыны анық. Әсіресе балалар ашық терезенің ар жағында не болып жатқанын көрмек болып, құлап мерті кет. Қала аумағында былтыр осындай 7 жазатайым оқиға тіркелсе, биыл жыл басынан бері 5 факт анықталған. Қауіптің алдын алу үшін қандай шаралар жасалуда? Әріптесім Ақниет ғалым тарқатсын. Жаз келсе жан тасалайтын жер іздеп кететініміз бар. Әсіресе көп қабатты үйлерде терезе ашып, аптап ыстықтан қорғанамыз. Қорғандық дегенмен қорғансыз тұстар да бар екенін ескерсек, терезеден төнетін қауіп балалар арасында байқаусыз орын алса, кейбір ересектер бейсаналы түрде осыған дейін барады. Бұл қатерге қарсы не істеуге болады? Осы сауал бойынша төтенше жағдайлар басқармасымен бірге профилактикалық шараға қатыстық. Жыл басынан дейін бұндай оқиғаларды болдырмау үшін біздер осындай жұмыстарды күнделікті көп қабатты тұрғын үйлерді жүргізетін боламыз. Қазіргі таңда білім басқармасының қала бойынша 1638 көп балалы отбасы бар. Соның көп қабатты тұрғын үйлерде тұрады. Тұрғын үйлерде тұратын ата-аналарға
ескертеріміз барлығын қарауыз қалдырмаса, балалар біздің болашағымыз. Ашық тұрған терезе бала өміріне қауіпті екен, кейде атана ұмытып кетеді. Соның салдарынан қараусыз қалған бүлдіршіндер қатерге ұшырайды. Осы орайда төтеншеліктер балалардың қауіпсіздігі үшін тұрғын үйлердің жақтауларына үнпарақтар іліп, тұрғындарға сақтық шараларын ескертті. Сонымен қатар көп балалы отбасыларға тұрғын үйлерде терезелерді бірнеше сантиметрге ашуға мүмкіндік беретін арнайы құлыптар орнатты. Көп балалы ана ретінде көп қабатты үйден үй алдым, сол 8-ші қабатта орналасқан. Өзім жұмысқа кеткенде балаларға өте қауіпті. Негізі 8-ші этаж болғасын терезені мынандай ыссы жазда ашуға мүмкін болмайды. Балалар өте қауіпті. Сондықтан да осы ұйымдастырып отырған шараларыңызға рахмет. Қауіпсіздікті қамтамасыз ететін терезеге құлыпты таңдау кезінде сапалы әрі берік орнатылатындығына көз жеткізіп алу қажет. Өйткені бұл бала өмірін қорғауға кепілдік беруші құрал десек қателеспейміз. Сұранысқа несі осы тростик деген ол деген шағын балалар шыға алмайды, кілтеп тастайды, ашылмайды. Фиксатор тростикті. Бұның ішінде трос бар мен таңдым. Не сымын без простой, ол қиып сайтын, ол ештеңе қолымен не істелмейді. Сақтансаң сақтармын демекші. Ата-аналар, балаларыңызды үйде де түзде де назардан тыс қалдырмаңыздар. Адам өмірі қымбат. Ахмет Халлам, Нұрлан Кунашев, Марсель Шайхиев, ТДК 42 телеарнасы. Саламатты Қазақстан медициналық пойызы Теректі ауданы Алғабас ауылына да келіп жетті. Еліміздің ең үздік дәрігерлері, медиаторлары, психологтары және заңгерлерінің қатысуымен жүріп жатырған әлеуметтік шара халыққа қандай тегін медициналық көмек көрсетуде. Бұл туралы арна тілшісі Ахмет Халлам біліп қайтты. Ағымдағы жылдың 1 мамыр күні Астана қаласынан басталған жоба Батыс Қазақстан облысы аумағынан Маңғыстау, Атырау, Ақтөбе облыстарында болып, бүгінде біздің өңірге табан тіреді. Саламатты Қазақстан медициналық пойызы диагностикалық қызметтер мен мамандардың кең бейінін ұсынады. Мұнда әр жақтан дәрігердің көмегіне жүгініп келген адамдарды жұмыс уақыты бойынша таңғы сағат 9-дан кешкі сағат 6-ға дейін қабылдайды. Қазіргі таңда 20 мыңнан артық адам қабылдадық. Оның 15% кішкентай балалар, қалғаны үлкен ересек адамдар. Узкий специалист мамандардың ішінде ол хирург, травматолог, невропатолог, окулист, лор-врач, кардиолог, стоматолог, гинеколог, уролог, психолог, педиатр, врач общей практики, лабораториямыз бар, рентген, флюорография, ЭЭГ, электрокардиограмма, УЗИ. Соның барлығы тегін түрде. Пойызда 22 білікті маман халыққа қызмет етуде. Тұрғындар электрокардиограмма мен рентгеннен өтіп, қан тапсырып, кейін нәтижесін 15-20 минут аралығында ала алады. Одан бөлек әр саладағы білікті мамандардан кеңес алуға мүмкіндігі бар. Мысалы, заңгерден. Біздің заңгерлердің қызметі, медиатордың қызметтері тек қана медициналық салада емес, сонымен қатар жалпылай құқықтық мәселелерді қозғайды. Оның ішінде азаматтық, отбасылық, жаңа қарыз өндіру бойынша, және де жаңағы әкімшілік штраф бойынша, несиелері бар бойынша. Енді Семей қаласы мардан басталдық, Батыс Қазақстан облысының өңірінен. Сонда байқап түсінгенім, басым көпшілігі арест шешу бойынша, несиеге қатысты, және жаңағы алаяқтықтарға көп тап болғандар көп екен. Біз қазір Саламатты Қазақстан пойызында тіс дәрігеріндеміз. Мұнда кез келген адам, бұдан бөлек сақтандыру пульсінсіз әртүрлі медициналық көмекке жүгіне алады. Дәрігерлердің тәжірибесі жоғары, тұрғындар да қажетті көмектерін алып алғысын айтуда. Сапасы қалай қаралған? Жақсы. Нормально. Әті өзі құлағым ашылып қалды. Құлағым деген бітіліп қалып еді, құлағымды ашты. Денсаулығымызды түзейік деп жатырмыз енді. Рахмет енді келген докторларға біздер қарап жатқан бәріне. Саламатты Қазақстан медициналық пойызы әрі қарай сапарын Қостанай, Ақмола облыстарында жалғастырып, желтоқсан айында оңтүстік Қазақстан облысында жоспарлы сапарының мәресіне жетеді. Ахмет Халлам, Марлен Искалиев, Марсель Шайхиев, ТДК 42 телеарнасы. Оралда 10 шілде күні Тұңғыш президент алаңында қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімімен облыстық іскер әйелдер кеңесінің ұйымдастыруымен Тойбастар 2024 жергілікті шеберлердің этнофестивалі өтеді. Іс-шара қазақтың ұлттық дәстүрін, тілін, мәдениетін, ұлттық ойындарын дәріптеу және ұлттық нақыш, этнодизайн элементтерін көпшілікке таныстыру мақсатында
алғаш рет өткізілгелі отыр. Ұйымдастырушылар 18-19 ғасырда өткен атақты жәрмекелер мәдениетін Ақжайықта қалыптастыру мақсат екенін айтады. Өткені жәрмеке қатысушылары қолөнер бұйымдарын заманға лайықтап ұсынады. Еліміздің президентінің креативті индустрия туралы да берген тапсырмалары бар. Креативті индустрия дегеніміз біздер қазір түсінеміз. Бір роботпен, я болмаса бір компьютермен байланысты қылып түсінеміз. Ол негізінен біздің осы ата-бабамыздан келе жатырған сол өнеріміз, қол өнеріміз соны қазіргі заманға лайықтап, заманау етіп, сұранысқа бәсекеге қабілетті етіп, кері қарай халыққа ұсыны болып табылады. Мал шаруашылығы табысты кәсіп, ал осы кәсіптің жемісін көріп, ағайын туыс ауыл аймағына көмектесіп жүрген жандар бар. Солардың бірі ағайынды Байдашевтер отбасы. Бекжан шаруа қожалығы ақбас асыл тұқымды сиыр өсірумен танымал. Ата кәсіпті дөңгелетіп отырған ағайынды еңбекқор жандар туралы Айдос Мәлігұл айтады. Облыс орталығынан Шалғайда Сырым ауданының ар жағындағы Сарой елді мекеніндегі Бекжан шаруашылық қожалығындағы ағайынды Ержан Ернар Байдашевтардың ауыз бірлігі көпке үлгі. Ата кәсіпті нәсіп еткен бауырлар бүгінде сол елге танымал кәсіпкерлер. Қожалық 2008 жылы құрылып тіркелген. Негізгі бастамасы сонау 1991 жылдары басталған екен. Ол кезде марқұм әкелері тек бау-бақша егумен айналысқан. Қазір қожалық ақбас сиыр өсірумен айналысады. Мал шаруашылығында бүгінде төлімен 400 ақбас сиыр, 200 жылқы, 750 қой бар. Шаруашылығымызда 2013 жылы сыбаға бағдарламасымен 10 миллион теңге несие алып 48 қашар алдық. Сосын техникаларымыз жаңарттық. Қазагрофинанс арқылы техникаларымыздың бәрін толықтай жаңартып алдық біздер. Үкіметтің қолдауы арқасында қазір техникаларымыз жаңартып, мал басымызды көбейтіп, шаруашылығымызды кеңейтіп жұмыс істеп жатқан жайымыз бар. Шаруашылық сонымен қатар жазғы маусымда тиімді жұмыс жасап, қысқа мал азығын жинайды. 4 трактормен шөп шауып, оны арнайы орынға тасиды. Жылына 5000 рулон жинап, артылғанын ауылдағы ағайынға беріп, қалғанын сатып, жылдық шығынды жабады екен. Кәсібінің нәсібін көріп отырған Бекжан шаруа қожалығы қызметкерлері төрт түлік малды өсіріп қана қоймай, ауылдағы ағайынның жағдайын ойлап, жазғы маусым қысқа мал азығын жинауда. Осылай тек өзіне ғана емес, елге де қызмет жасауда. Қазір төрт техника жұмыс жасап жатыр ғой. Бір пресс бар, сосын бір стогмет, екі шауыншы бар. Бір шауыншы анаяқта өзі бөлік шауып жатыр қазір. Өзі анаяқ көлді. Басқа енді жоқ, басқа енді шауыншылар. Осы бас техника. Енді алда да келеді ғой техникалар. Қазір үйдің қасында енді погрузчиктер бар, енді олар тұр. Олар енді сезонға неғымайды ғой енді. Ағайынды кәсіпкерлердің татулығы ауылдастарына үлгі, қайырымдық шараларына қатысып, мұқтаж жандарға көмек қолын созатынын айтады. Ауылдық округтерде болатын қайырымдылық айларында жомарттық көрсетіп жатады. Және де өзінің жылдағы дәстүрлерімен бір азамтылған семьяға материалдық көмек көрсетіп отырады. Қарамалдың ішіндегі оңдысы да қоңдысы да қазақтың ақбас сиыры екенін ұққан ағайындылар алдағы уақытта төл басын өсіріп, етін экспорттауды жоспарға қойған. Еліміз еңбек етемін, нәсіп бастаймын деген әрбір адамға мол мүмкіндік жасап қойған. Мемлекет тарапынан көрсетілетін қолдау да баршылық, тек қана жұмысқа деген ниет, ынта жігер болса болғаны, дейді кәсіпкер. Айдос Ашкенов, Нұрлан Қонашев, Марсел Шайхиев, ТТК-2 телеарнасы. Анық ақпар салмақта сараптама. Жексенбі күні эфирде апталық ақпар бағдарламасын жіберіп алмаңыздар. Эфир сізгіншісі Жандос Хамза. Бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан.